Салам алейкум, сыйлы телекараушылар. Эфирде Карашай Шекеш Өкмет телекомпаниясының ноғай бөлігі. Студияда Асан Найманов, береміз соң хабарлар. Москвада ВДНХ-да Карашай Шекеш Республикасының күндерінде Рашид Темрезов өз сөзін айтты. Халқымыздың диас оқытушыларының бірісі Алтынай Байысова. Туған тілі әдебиет дәрістерден оқытушылар конкурсының жеңушісі болды. Махачкалардың орамларының бірісіне Зегенді Ноғай шайыры Кадрия Темірбулатованың аты берілді. Мына күндерде Москвада ВДНХ-да Карашай Шекеш Республикасының күндері өтеділер. Онда бізім саният әрекетшілері қатнасадылар. Республиканың басшысы Рашид Темрезов Россия каналына икон интервью берген. Соның бір кішке кесегін қарамаға шақырамыз. Все социальные проекты реализуются. Строится гораздо больше, вводится жилья доступного, качественного. Сегодня мы говорим о безопасных, качественных автомобильных дорогах, и о развитии сельского хозяйства, и о увеличении новых рабочих мест. И в первую очередь, еще раз я повторюсь, это все это делается ради улучшения качества жизни населения. Соңғы йылларда мәлеттілерін сақлаудың сорауы өткір болып қалады. Қаралда бәдірілген оқытушыдың емнасихатшыдың еліне бағысланып, Неулерде Черкес қаласында туған тіл әдебиет дәрістерден оқытушыларды демеулеуге қаратылған әдеттегі республикалық конкурсы ұзғарылды. Оның бас мұраты ембұрышы тармақтың құлықшыларының әрекетін кең көрсету емсұлып бән бөлісу болады. Сол конкурса Черкес қаласының 19-шы номерлі гимназиясының ноғай тілден әдебиеттен оқытушысы Алтынай Вячеславовна Байысова қатынасып, барғылы бірінші орынды алды. Толысынша алдыда репортажда. Черкес қаласының 19-шы номерлі гимназиясы республикамыздың орталығында енді игі оқу отанларының бірісі деп саналады. Неге десең, сосы ярасық мектепте қыралымыздың келектегісін өз заманларман санаспай, өз кеспілерінің шынты ұсталар болатаған сансыз оқытушылар берік білімлермен әжетсілейді. Сондайлардың бірісі ноғай тіл әдебиет дәрістерден оқытушы Алтынай Байысова да болады. Алтынай Вячеславовна сосы мектепте құлық ете танылы тек 1-2 жыл. Яс болса да бас дегенше, өз құлығын сақи білген ердесіміз әрекеті бойынша етімістерімен халқымызды қуандырып келеді. Көп болмай Алтынай Байысова республикамызда туған тіл әдебиет оқытушылары арасында озған республикалық конкурсында да қатынасып, барғылы бірінші орынды алды. Здравствуйте, меня зовут Байысова Алтынай Вячеславовна. Я преподаю родной ногайский язык и литературу. Оқу білім азығы, тіл мәлеттің байлығы. Оқы білім ал досым. Болем байлык сандыгы. Родной край играет значительную роль в жизни каждого человека. Но мало говорить о любви к отечеству, надо знать его прошлое и настоящее, богатую духовную культуру, традиции и обычаи. Я благодарна судьбе, что родилась в одном из самых красивейших уголков нашей родины Карачаево-Черкесии, Алакань-Оу, в ногайской семье. Для меня огромная честь представлять свою любимую школу на муниципальном этапе конкурса «Лучший учитель родного языка и литературы». В школе безумно полюбила уроки ногайского языка и литературы, которые преподавала учитель Зубова Мингару Амрбиевна. У меня была мечта стать таким же учителем, как она, добрым, отзывчивым, любящим родной язык. Ее уроки я так полюбила, что запомнила методику, ее преподавание, и сейчас часто применяю на своих уроках. По окончанию средней школы я поступила в Карачаево-Черкесский педагогический колледж имени Умара Хабекова в городе Черкесске. Окончила специальность учитель начальных классов с дополнительной подготовкой в области родного языка. В 2010 году вернулась в свой родной аул и решила связать свою жизнь с детьми, проработав в детском саду. Озган айда бізде конкурс болған туған тілінен. Мен қатынасқанмын, 7 школдан мен 19-шы гимназияды көрсеткемін. Онда бізге берілгенді өзінің положениесі. Онда бірінші немізде бізде 3 дақиқа берілген, 3 дақиқадың ішінде видеовизитка, методическая мастерская, ем ашық дәрісті біз көргізбеге керек. Видеовизиткаға біз барғамыз қызыл тоғай ауылға. Онда біз кішкенекей видео соққанымыз, соң бізде соңысы немізде. Онда біз көрсетпей керек ашық дәрісті, ашық дәрістен сұның біз көрсетпей керек фокус группаға, мастер-класс.
Onda men алганман кизин акынан биз балдар мен кичинекий видео этемиз ногай тилинен сказкалар. Онда биз көрсөтөмүз куру сказкаларды, мини маленький ногай тилинен де сказкаларды сону биз көрсөткөмүз, кайтып эте даганымызды. Эми сону көрсөткөнүн мага катнашкан Узденова Жамиля Ансаровна, о менин кыймасым, коллегам биз бирге кулгатабыз гимназияда. 19-чы гимназияда бирге кулгатабыз. Онага да мен айткым келеди, сау бол деп. О мага бек ярдамашкан. Эми о адамга мен ризалыгымды берем, эмнеге десең, ол янымда биринчи конкурстун биринчи несинен касымда келеди. Сөйлөп биз азырленебиз экинчи конкурска, всероссийский конкурска. Онда да Жамиля касында сау болсун. Мага сөйлө жардам этеди. Со өзүм коллегам Узенова Жамиля Ансаровна, онага сау деп мен айтам. Онда да сөйтүп азырленебиз берилген заман. Онда да биз көрсөтөйүк болабыз балаларымын кайтып зат эте таганымызды. Терисим менде кызыклуу болуп осун деп мен онда өзүм эткемин ногай тилинен словарлар. Онодан башка себеп биз жазабыз общий тетрадьларга ногай тилинен, орус тилинен. Туган тилди үйрөнүү эң алдымен үйдөн, айылдан башланмак керек. Эгер ата-аналар өз балаларымын туган тилде сөйлөсөлөр, балалар да сол адетке ызылаяклар. Деп Беркетеде Черкес қаласының 19-шы номерлі гимназиясының ноғай тіл әм әдәбиет дәрістерден оқытушысы Алтынай Байысова. Оқытушы өз дәрістеріне сақи әзірлене тағанын біз дәрісті оқылағанда бетінде ашық сездік. Айтпаға Алтынай Вячеславовна оқушыларға тептерлерді, ноғай тілде түрлі қолданмаларды өз қолдарымен әзірлейді. Әлбетте сол зат оқытушының жоғары кеспілігі халқының келектегісі үшін янаури тағаны елімлік ақынды толы беркітеді. Мен Асма Матакаева. Мен оқымын 3-ші класта. Мен 4-ші класқа оқымын. Әшем, мен әру оқымын. Нағай тілін маға бек ярайды. О, бізге әру тілдер береді. Ақ қар ұшып йоғарда, ақ шілтерит Түрте зілі ағада. Ақ қыз келеді, ағартып, ақ сақалын қаратып. Ақ ел, ақ ел, ақ тірек, ақ қараш. Көкерек, ақ шал, япқан, қамыслық, атамда да ақ баслық. Алтынай Байысовадай өз қолығын алал жүрегімен сүйетаған оқытушыларға қарасаң, жүрегің өктемлікке толады. Ол әр баладың жүрегіне келесілі ашқышты тауып біледі. Оның әр бір дәрісі бір-біріне ұсамай қызықлы әлде өтеді. Сол зат ақында оқушылар да бір тілден беркіттілер. Йыллар озарлар, емес осы мектептен де Алтынай Байысовадың тәрбиелауымен халқымызды түрлі тармақларда айттырып барайық, ақыллы яс адамдар шығарлар деп сенеміз. Асан Найманов, Мухаммед Ашыбоков, соңы хабарлар. Мына күндерде біздің ноғай халқы айтулы ноғай совет шайыры Кадрия Темирбулатовадың 75 жылдық мерекесін белгілейді. Озған имада Махачкалада Кадриядың өнершілік асабасына бағысланған икон амалама озды. Толы хабар бізім корреспондент Фарида Сидахметовадың көрсетуінде. Биік, өлімсіз зейіні болған, сау дүнияға өзінің атын айттырған ноғай совет шайыры Кадрия 29 жасында өкінішлі дүниядан тайды. Яшау елі айлақ қысқа болса да, оның ярқын терен мәнелі сыдралары бүгінде оқушыдың жүрегіне тиеділер, ем әлді көп өмірлер яшайықлар. Дағыстанның бас қаласы Махачкалада, Республикадың Ямағатшылық палатасының ұйғынлауымен Кадриядың 75 жылдық мерекесіне оның санят асабасына бағысланған икон амалама озды. Кадрия тек ноғайлардық туыл, ол саулай дүнияға өзінің шайырлық асабасын қалдырған деген ой, бұ кешілікті айтылды.
Им сол күні Кадрия Тимурбалатовадың аты Махачкаладың бір орамына берілді. Байрамшылау амаламаға бізім республикадан Кадриядың өнерінің тергеушісі, оның үш топлы шығармасының еушісі, филология үлмілерінің докторы Хусиннің қызы Насыпхан Суюнова шақырылған еді. Ем онда икон терен мәнелі дақлатпан сөйледі. Біз Насыпхан Хусиновнады, бұ ярық кешілік қалай өткені ақында, ем Кадриядың совет адабиятында қайдай ыз қалдырған ақында хабарлама тіледік. Бұл Кадрия Тимурбулатованың мерекелі елі, 75 елі. Соға көре, бүгінгі күндерде оны тағы бір кере есімізге алу дұрыс. Емі тек сол мерекелі елда, мерекелі күндерде еске алу туу, яшауымыздың бойынша да, құлығымыз бойынша да, Кадриядың аты бізім арамыздан таймасқа керек, неге десе, бізім адабияттың төр орын алып тұрған сөз ұстасы Кадрия. Оның туған юртында, Дағыстанда, Махашқалада, Дағыстанның ортақ ұлтында Расул Гамзатов атлы Міллет кітапханасында бегару ерде сондай икон мерекелі жолығыз озды. 75 жылығына аталып Кадриядың Дағыстан Республикасының Ямағатшылық палатасының ағзасы Асият Бадиевна Манкаевадың администрациясы Ноғай районының орын басшысы Жұмаладин Есіргеповтың ой беруімен күш салуымен сол икон зат озды. Ару ортақшылық еткен көп адамдар болдылар онда. Язушылар бірігуі Республика, Дағыстан Республикасының Язушылар бірігуі, оқу отанлары, ілмілік орталықларынан әлімлер, әлбетте журналистлер, Кадриямен бірге өз заманында құлық еткен әдемлер, оның әйелі, көшірушілері, Кадриядың бірінші кере көплерін оларын көрдім, таныстым. Емде біз Кадрияға аталған үш топламалық кітаптың түзушілері Фания Кусегенова екеуміз онда ортақшылық еттік. Көп мәнелі сөзлер айтылдылар. Кадриядың орнын айыратаған сөзлер бізім мәдениетте. Кепір Ноғайдың туыл Міллет арасына шығарылған заманда да. Ерлар ерланды Кадриядың сөзіне. Ем тамамында сол елістің қатынасушылары бәрі де бір ойман, бір ойға келділер. Ару айтылатаған затлар, ару көрсетілетаған затлар тек кенге айылу керек Кадриядың яратушылығы. Басқа мүлетлердің елшілерде келген еді, сол ерде қатынасқан еділер. Оларды айттылар, біз Кадрияды шынтысыман танығанда йоға кеміз әлі деп. Ортақшылық еткендердің арасында айтпа керек көшірушілері Башқұртастаннан келген Лариса Абдуллина бар еді. Келе алмаймыз дегенлер өзлерінің хошлау сөзлерін видеодан айтып берділер, еберділер. Олардың арасында біз мақсақалымыз бірінші Валерий Спирович Казаков, ХНК-дың басшысы, Қазақстаннан, Қырғызстаннан көшірушілері, Аштархан жерінің елшілері, және сол видео қошлауларды да тыңладық. Бек әлемет зат озды, солай да болмаға керек, не десен Кадрия айтқанымдай болып, Ноғай әдебиетінің төрінің көркі болып тұрған сөз ұстасы. Көңілімізді үйір, ойымызды терен, жүрегімізді үктем еткен сөз өнері әлгі шайырлықтың ынжымар жаны деп айтамыз Кадрия. Міллет арасына шығарғанда міне Ноғайдың сөз байлығы деп бетіміздің ярығы Кадрия. Атақлы ерауларымыз Шалкиіз, Асан Қайғылы, Қазтуған өз өмірлерінің дауысы болғандай бізім несілдің, бізім арқадың бүгінгі заманның дауысы тудықларға айтылған ақыл сөзінің иесі Кадрия.
Филология ілімдерінің докторы Аспан Сойынова монтолог кеңесімізді бүгін бізім кешке эфирде қарама боласыз. Ноғай халқымыз бұрыннан алып, өзінің мәдениетімен, саниятымен айлақ бай. 50 жылдан артық заманның бойында өмірлердің тереңінен өтіп келген халқ мәдениет байлығымызды кең жайылдырумен Қарашай Шәкеш Республикасының халық артисткасы, республикамыздың сыйлы артисткасы деген жоғары үрметлетлердің иесі Фатима Бабайназарова қарлеп келеді. Тенеулерде Фатима Назировна өзінің сыйлы мерекесін белгіледі. Біз өз үсінің шынты ұстасына алдыда мол нәсіпті, көп қуанышларды ораймыз. Тіл – мүлеттің байлығы. Тілімізді сақламаса халқымыздан не қалар? Өкінішкі соңғы елларда тілдің сорауы айлақ та өткір болып қалады. Мүлет өзіншелігін, тіліміздің байлығын сақлауға ноғай шайырларымызды өз қосымларын кіргістеділер. Солардың бірісі белгілі қалемдасымыз Хасан Жымакуловта болады. Яңларда ясиконды йоқладық. Досынша алдыдағы хабарда. Бұрын заманларда әлі орта өмірлерде ноғай тілі шықтай таза поэзия тілі болып саналған. Сол зат ақында ерте заманларда шыққан кітаптардағы шығармаларда ашық шат болатылар. Тіліміздің байлығын ойымай, келектегі арқаларға еткеруге шайырларымыз да көп күшлерін салатылар. Бетін де сөйлегі заманда язушыларға өз кітапларын шығармаға ем халқ арасында таралтпаға, қайдай қиын екеніне де қарамай, қалемдасылар өз істерін тоқтаусыз бардыратылар. Солардың бірісі белгілі шайыр, оқытушы, ем дін әрекетшісі Хасан Жымакулов та болады. Яңларда Хасан Азирович тіліміздің байлығын өстіруге сымарлап, атақлы совет язушысы Алексей Толстойдың «Қалақай» ақында ертегісін ноғай тіліне аударған. Ем ол ноғай дауысы газетасында да баспаланған. Мен кішкенен алып сол әдебиет жолында жүремін. Ем соны білгенімді, көргенімді, өзімнің сезімдерімді сол қағатқа жазып жүремін. Онан басқа болып, яңларда біліп, мына есіңізде болса, не кім ерінде енетті болсын, Римай Утемисова шығарған еді, не кімнің бізім адақлы орыс поэт, жазушы, шайыр, Пушкин, Александр Сергеевич Пушкин, несін алтын балықтен ноғай шығарған еді. Соны мен де ойладым да бір ерте орыстарда қайды бек көп мына саулай ну бар халық балаларды үлкенді кішкейді білетін анық қайда ертегі бар сол мына қалақайдан ертегілер бар сол колобок орысша айтқанда мен де соны көшіріп қараймын деп көшірдім көшіргенде бір жеңіні бар ма көшіру білмеймін бір сағат ішінде екі сағат ішінде де көшірген бармын ерген еді осы рима исмаиловна маған жаңы нелер не тілегендер мына бізде черкесскіде не ашылған типа не издательство жаңадан книгаларын не государство өзі шығарып шеретке жазды да деп сөйтіп маған бір не берді кеңес берді сонымен соны алдың неге шықпаған я неге мына газетте книгамда шықпаған затларды жүйдім да сол издательствоға кеттім соның ішінде сол қалақайда бар еді мен ойлаған да жоқпын жібергенмін тұрамын онда міне текнөнерде деп газетте ашып қарасам ойда болсын қалақайда бір үлкен жазған оны алып мен түмеген қарасам сол астына Хасан Жымакулов иконхалға болды жазған бір менің бір ниетті конечно мен оны жазғанын зачем жазғанмын сол біздің балалар ноғай тілін білсіндер деп ноғай тіліне ес берсіндер деп не адам қай заман тілді бек нетеді өзінің несіне сіңдіреді жүрегіне сезім қанына қай заман сіңдіреді ертегілер тыңласа алдыңғы табарықлар тыңласа ноғайдың алдыңғы бұрынғы затларын тыңласа сөйтіп орыстарда да бар көп ертегілер сонда оны да білсе ол басқа халықтың ертегілерін білсе олардың нелері біраз жайлақ білімлері жайлақ деп ойлаймын
Qalaqay yakında belgili ertegide kişkeyden alıp köplügün arkalar öskündü. Buğunlerde de sosu ertegide balalar süyüp qaraydılar. Endi bolsa Ноғай балалары да сосы ертегіде өз тілімізде оқып, өз тілдерін байытаяқларына шекленмейміз. Сол зат үшін шайырге разылықты білдіреміз. Асан Найманов, Мухаммед Ашыбоков, соңы хабарлар. Озған имада Дағыстанның Ноғай районынан қаты хабар келді. Белгілі ерші, қобызшы, Айланай фольклор этнографиялық ансамблінің солисті Бегалы Құрыптұрсынов замансыз дүниедан тайды. Бұйарық әлемет әдем ақында ескерулермен біздің корреспондент Фарида Сидахметова бөліседі. Шырайынан елі күлімсіру тайман, көздерінен нұр сепкен, заңыраған қобызыман, ерекке май болып түйген емсақ давазыман, ерші, қобызшы Бегалы Құрыптұрсынов әдемлерге шатлық саубалайтан еді. Бізім әр байрамда Бегалының қобызыман, ерларыман ярық болатан еді. Еш біруге яманлық етпеген, біруге давазын көтермеген, ясыларға өзінің ұсталығын, сұлыбын мол яйған Бегалы Құрыптұрсынов өкінішті дүниядан тайды. Бізім архивте оның қатынасуыман тек бір көрсету бар. Бұл язылықта ол Айланай фольклор этнографиялық ансамблінің санында Ноғай районға Той Тәңірінің қазынасы деген спектакльмен келген еді. Қонақларды қош көріп, шарамызды баслайып, Yıyılısıp varımız adetlerge arayıp boy. Бегалды Ноғайлар яшайтан бәрі ерлерді де сүйетан әділер. Өз байрамларына ярық етпе шақыратан әділер. Бірнеше кере Бегалы Түркияда яшайтан Ноғайларда қонақта болған. Онда да өзінің ерларын халыққа бағыслаған. Бұл қыста Кошәлі Зарманбетов пен Түркия барғанда онда Ноғайлардың дернегіне өзінің қобызын сауға қалдырған. Бегалы бізім дүниеде жоқ деген хабарға сөлігі деймді ұнанмаймыз. Ол бізім еріктілерді халқының есінде Айланайдың тарихында дайымды яшай. Тон таслайым кибеге қыстың күні суықты аруғда жан сөйлеймін. El bolayıp yok de, hey. Tavlılardın adeti, aşı bolar kalası. 15 duvar bir yetek, bizim kızdın bağası. Hey, ket degende keteyim, kel. Koy sana kudaşam yetekti, 15 duvar vereyim. Белгілісінше Ноғайлар Россияның түрк түрлі тамырлы халықтардың бірісі болады. Бұрын замандарда халқымыз көшпелі яшау сүрген. Атсыз Ноғай қанатсыз деген. Бұрын біздің ата-бабалар. Соға көре мемлекетіміздің яшауы атпан тары байланысты болып келеді. Әлі 12 ясынан алып ер адамдар ат үстінде ат аңшылыққа жүргендер. Тамырлы халық ойылмас, тұқымлы мал мытылмас дегенше, бүгінлерде де аталарымыздың игі әдеттерін халқымыздың ерлері яшауға мінезілендіреділер. Сондайлардың бірісі Әділ Қалқаулынан жігіт ясымыз Назым би Бирабасовта болады. Яңларда Назым би Барыспеевичтің либерал деген аты үш ясар юрға атлар арасында Керу Кавказ чемпионатында қатынасып, барғалы бірінші орынды алды, ем чемпион деген атқа тиесленді. Сондай болып, бүгінлерде ат спортын халқ арасында өрлендіруге өз үлесілерін Султан Казиев, Аслан Есенакаев, Арсен Баракаев, Расул Качиев кіргістеділер. Мың еллық тарихы болған бүгінлерде ер дүнияға шашырап яшайтан халқымыз өз тамырын жоймағаны қуандырады. Соңғы замандарда халқымыздың елшілері түрлі тармақларда алдыда алып барадылар. Сүйткенде, мемлекетіміз өрлену жолында деп егерлі айтпа боламыз. Сол затты бір-екі ел артты Альберт Батыргазиевтің әлем чемпионы болуы да ашық беркітеді. Россияшы спортшы халқымыздың арслан жүректі ясыларының бірісі әлем чемпионы Альберт Батыргазиев Дубайда озған Ямада чемпиондар кешесі деп аталып болған турнирде қатынасып, Кубинадан күндесі Лазаро Альваресті еңген, ем чемпиондық белбауды алған. Сол белбауды Альбертке саулай дүнияға кең белгілі боксшы, UFC-дің көп кере еңушісі даңқлы Конор Макгрегор өзі кидірген. Алдыда сізді күнәлілер ақында білдірулер сақлайдылар. Амен болсам сізбен тағы да бір имаға амалласамын.
Яхшылыкпен калыңыз. Сегізінші қарағысты Қарашай Шекеш Республикасында күн аралас. Черкес қаласында кеше ауада 4 градусқа дейін суық. Күндіз ауада 0 градус. Ноғай районында қар яуаяқ. Еркін шақар поселогында кеше ауада 4 градусқа дейін суық. Күндіз ауада 1 градусқа дейін суық.